Жамбыл облысында бір топ атана отан алдындағы борышын өтеген ұлдары қару-жарақ қоймасындағы жойқын жарылысқа кінәлі деп күдікке ілініп деп шыларман. Айтуларынша әскерлер оқ дәрі қоймасын тазалап жарылғыш заттарды сүртуге жұмылдырылған. Кейін өрт шыққан қойма маңында жұмыс істеген 4 сарбаз бірнеше рет тергелген екен. Ал 5 күн бұрын сарбаздардың қолдарына кісен салынып қамауға алыныпты. Содан бері хабарласа алмадық деген ата-аналар тіпті тергеушілер қылмысты мойындарына алуға мәжбүрлеп жатыр дейді. Баламды да не тергеушіні көрген жоқпын. Тек адвокат кіреді, жақсы бәрі ана-мынау деп. Жанар Хадирова Байзақ ауданында болған жойқын жарылысқа қатысы бар деп баласы Ерболат Тұрановтың күдікке ілінгенін айтады. Сөзінше ұлы 2020 жылдың қазан айында Тұрар Рысқұлов ауданындағы 42062 әскери бөліміне борышын өтеуге аттанған. Тамыз айында бір топ қатардағы жауынгер 28349 әскери бөліміндегі қару-жарақ қоймаларын тазартуға жіберіліпті. Ал 26 тамыз күні қоймада өрт шығып, арты жойқын жарылыстарға ұласады. Сарбаздар толық қауіпсіз аймаққа көшірілген. Кейін қазан айында борышын өтеу мерзімі аяқталған жауынгерді әскерилер тергеуге алып қалды дейді анасы. Бірақ арада 10 күн өткенде үйіне оралып, құжат жинап қайта кетіпті. Сөйтіп өзі борышын өтеген бөлімге келісім шартпен жұмысқа орналасқан. Сөзінше баласы ешқандай заңға қайшы әрекет жасамаған. Біздің балаларымыз енді күдікті болып тұр ғой. Бұған не дейді екен? Енді кешегінде статья күдікті қайсы статьямен десе 202 статьяның 549-ның 3-ші тармағы деп тұрыпты. 459. Ерболатпен бірге тағы 3 жігіт қамауға алынып тергеліп жатыр. Оларды 5 күн бұрын әскери тергеу басқармасының өкілдері қолдарына кісен салып 85-395 бөліміне жеткізіпті. Төртеуі де өрт шыққан қоймадан 100 метр жерде жүріп жұмыс істеген. Балам айтты: "Мама, мен ешқандай ішінсіз істеген жоқпын. Мен не істедім? Ешқандай бұзушылық істеген жоқпын. Қарсы ішінсіз істеген жоқпын. Мен тазамын. Мен жұмыс істеймін, барбай енді. Мені тоқтатпаңыз" деді. Әскери бөлім алдына жиналған аналар ұлдарына қатысты қылмыстық кодекстің 202 және 459 баптары бойынша іс қозғалғанын айтып отыр. Яғни олар бөтеннің мүлкін қасақана жою немесе білдіру арқылы абайсызда адам өліміне және аса ірі залал келтіруге әкеп соққан іс-әрекеттер дерегімен, әскери мүлікті қасақана жою немесе білдіру арқылы ауыр зардаптарға әкеп соққан алдын ала сөз байласу арқылы адамдар тобы жасаған іс-әрекеттер фактісі бойынша тергеліп жатыр дейді. Егер бұл деректер дәлелденсе, жауынгерлер 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін екен. Ал Ішкі істер министрлігі қоймадағы жарылысқа қатысты қылмыстық іс тіркеліп, тергеу басталғанын мәлімдеді. Бірақ жазбаша жауапта қанша күдікті бар екенін және қандай айып тағылғанын туралы ақпарат жоқ. Өрт және жарылысқа байланысты техникалық және басқа да қажетті сараптамалар тағайындалды. Сотқа дейінгі тергеп-тексеру жалғасуда. Қазақстан Республикасы қылмыстық процестік кодексінің 201 бабы 1 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеп-тексеру деректерін жария етуге жол берілмейді. Айта кетейік, Байзақтағы жойқын жарылыс кезінде 17 адам қаза тапқан еді. Жауынгер Бауыржан Дәуітбаев әлі күнге дейін табылған жоқ. Ал жазықсыз балаларымызды босатсын деп талап еткен ата-аналар, қатардағы сарбаздарды қару-жарақ қоймасын тазалатуға апарған шенеуніктер түгел жазаға тартылсын деп отыр. Нұрболат Жанабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.